Елорда маңында орналасқан Дүресілі ауылында халық сусыз отыр. Маңдаған тұрғын екі айдан бері ауыз судан тапшылық көріп, қаладан тасып шуге мәжбір. Жылда қайталанатын бұл жағдай адамдарды әбден қашытқан. Ал әкімдік мәселеге мән бермейді дейді ауыл халқы. Ауыл орталығында орналасқан үйлерге суды күніне екі рет береді, ал қалған үйлерге тіпті су бармайды. Амалдары құрыған олар суды орталық құдықтан таситын көрінеді. Десе де ол құдықтағы судың да өз уақыты бар. Күніне екі мезгіл ағатын суды халық сатып алып ішеді. Бізде өзімізде бір ай уақыттай вот су келген жоқ. Енді центрда тұрғандықтан бізге енді уақытылы таңертеңгі уақытта, обед кезінде кешкі уақытта үш мезгіл су беріп отырды. Өзімізде қаладан тасып жүрдік. Жұмыстан жаңағы түскеннен кейін жолдасым суды қаладан тасып алып келеді. Көлігі барлар суды қаладан тасиды. Себебі құдықтан алған су кейде жетпей қалады. Два месяца где-то, ну там плюс-минус. Судың жоқтығына шамамен екі ай болды. Жуын алмаймыз емін еркін. Орта ғасырға тап болғандаймыз. Суға уақытылы төлеп отырдық. Жауаптылар жөнде жұмысы бітті дейді. Бірақ әлі су жібермеді. Бұрынғы замандай қол жуғыш сатып алатын шығармыз жақында. Су құбырларын жөндеуге қыруар қаржы жұмсалғанымен рахатын көрмеген халық ендігі әкімдіктің уәдесіне сенуден қалған. Алайда ауыл басшылары мәселені шешу үшін халыққа күніне екі рет су берілетінін айтып, ешкім сусыз отқан жоқ деп қайырды. Дүресіл, Жаңа Жайнақ, Раздольный ауылды мекендерінде сумен жабдықтау 2010 жылы Ақтық акционерлік қоғамының сенімгерлік басшылығына қызмет көрсетуге берілген болатын. Бүгінгі таңда ескі ұңғыма бұрғыларда судың тапшылығына байланысты су күні екі мезгіл халыққа берілуде. Екі айға жуық созылған жөндеу жұмыстары аяқталды, дегенмен іс толық бітпеген. Мамандардың айтуынша, Нұресіл, Жаңа Жайнақ және Раздольный ауылдарын сумен қамтамасыз етуге арнайы жоба дайындалған. Ол жобаны жүзеге асыру үшін 2 миллиардтан астам қаражат керек. Динара Жарқынбек, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Ақмола облысы.